Баланы жастан, қатынды бастан дегенде қате ғып, қит етсе төбесін ою деп түсініп жүрген елім ай. Ассалауму алейкум. Сенбінің кеші сағат 18:30, айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Бүгін бүкіл әлемдік әйелдерге қатысты зорлыққа қарсылық күні. Бүкіл әлемдік, көрдіңіз бе? Демек, жарына жауыздық қылатын жуан жұдырық қазақта ғана емес, жер бетінде тола деген сөз. Яғни еркектігін жүрегімен емес, білегімен дәлелдейтін мігіттер оңбайды. Аманаттап алған әйеліне қиянат жасап, қаза қылғандар қаншама. Дүниежүзілік одақтар жылына 400 әйел отбасылық жанжалдан опат болатынын айтады. Шамалап. Бізде биыл 38 келіншек үйдегі ұрыс-керіс кезінде көз жұмды. Бөріктілерден таяқ жеген көріктілер жыл басынан бері 82 мың арыз жазыпты. Былтыр осы уақытта болсан 102 мың болған. Демек заң мен жазаны қатаңдату бойынша 1 шілдедегі өзгертулер мен толықтырулар сәл-сәл жұмыс істеп жатыр. Бірақ тирандарды түбегейлі тыйып тастап, тентегін тезге салған жоқ. Не істейміз? Аруна қазір күлмейді, жүрмейді. Бірінші топ мүгедегі. Оны мұндай күйге түсірген сүйгені, күйеуі ішіп келіп, аяусыз сабаған, тұншықтырған. Ең соңғы есімде қалғаны мені қылқындырып жатқаны. Ең соңғы қылқындырып жатыр, сон көзімді ашсам, далада жерде оянам. Далада оянған кезімде жанымды бұрынғы жолдасым отыр екен, неге секірдің, неге секірдің деп айтып жатыр екен. Мені қайтыс болды деп ойлап, терезеден лақтырып жібердім ма деп ойлаймын. Ең сорақса, елін аямай ұруға ішіндегі 9 айлық балада кедергі болмаған. Сәби шетінеп кетті, аруына болса мүгедек. Ал майор күйеуі жай ғана жұмысынан шеттетілген. Атасы айтты ғой, соттайсың ба, оттайсың ба, өзің білесің деп. Олар конкретно біліп тұрды бәрін, что біз ішінке істей алмайтынымызды. Со біз жаңағы 5 сағат реанимацияның алдында жылап өндіріп жүргенде, олар бәрін жоқ қып жерген. Бір емес, екі рет ісімізді қысқартып тастады, ерек дәйектің жетіспеушілігінен деп. Бұның бәрін істеп отқан әкесі. Әкесі сол неден пенсияға шыққан, осындай милиция қызметкері болып. Бәке сәкемен бәрі шешіліп отыр. Қызылордада заң жоқ. Оларға заң жоқ екен. Майор бостандықта тайраңдап жүр. Тұңғышына Аронаның еміне көмектеспей. Қазіргі таңда мен бірінші топ мүгедегімін. Мен сол оқиға болған күні талағымды алып тастады. Жауырыным сынған, және омыртқам сынған, жұлын зақымдалған. Сын ключицам сынған. Қазіргі таңда мен кеудеден төмен мүлдем сезбеймін, дәрет бар, бәрін аяғымның іш жерін сезбеймін. Үйленгеннен кейін 3 жыл ішінде келіншегін осынша сорлатқан жігіт жазасын алуы тиіс, өйткені бұл іске президент жанындағы ұлттық әйелдер ісі жөніндегі комиссия майшам алып кірісті. 105-ші бап бойынша өзін өзі өлтіруге байланысты осы іс қайтадан жаңғыртылып, осы іс аясында қазіргі уақытта тергеу тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Көрініп тұр, бұл жерде қылмыстық құрамы бар екен, бірақ қандай қылмыстық құрамы бар екен қазіргі таңда айта алмаймын. Айдан анық болып тұрған, себебі бұл зорлық-зомбылық болған. Сонан кейін не болғанын ол айтады, енді өз айтты ғой, естідіңіз не болғанын. Менің ойымша бұл жерде жаңағы полиция қызметкерлері заңсыз әрекеттер жасаған. Мына істі жүйелі тергемеген. Биыл полицияға отбасындағы жанжал бойынша 82 мың арыз түскен. Бұл ресми дерек, ал жасырып жауып жүргені қанша? Қазір тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу басты міндетіміз. Тізімдегі үйлерді аралап, бақылауда ұстаймыз. Бүгін Астана қаласының Байқоңыр ауданына келдік. Бұл жерде мынадай жер үйлер, жалдамалы пәтерлер көп. Ал онда бала шағасына күн бермейтін ер азаматтар тұрады. Оларды азамат деуге бола ма, болмай ма, білмеймін, бірақ әйел түгіл баласының да жанын шығарып сабап жататын көрінеді. Бүгін полиция қызметкерлерімен бірге рейдке келдік. Тұрмыстасыз ғой, иә? Иә. Қанша жыл болды тұрмыстасыз? 14 жылдан асты. 14 жыл, иә? Аха. Күйеуіңіз сізге ұрыспайтын шығар? Жоқ, жоқ, ұрыспайды ондай. Қол көтеру ондай жоқ. Жоқ. Қорқады ғой, өйткені сіз полиция қызметкері. Нет, ол өзі де бұрын полиция қызметкері болған. Әйелдерді көргенде жаныңыз ашиды ма? Ашиды, әрине. Иә, әйел ретінде, ана ретінде жаным ашиды. Ну, біріншіден балаға жаным ашиды. Ну, что бывает, когда выпивает, да, бывает, шерит, ночами кричит. А где он сейчас? На работе. Живете, да? Ну, мы с ним вместе как бы не живем в разных комнатах. Это его квартира. Вы по лице пошли замуж? Ну, 15 лет назад. А сейчас? Нет. Не любите? Дәл қазір біз Байқоңыр аудандағы полиция пунктіне келіп тұрмыз. Бұл жерге әйеліне әңгір таяқ ойнатқан үйдегі батырлардың бірін алып келді. Үйімізде ұрыс шығардыңыз ба сонда? иә
Есікті кілтіммен ашайын десем, ішінен жауып алған, далада қалдым. Әпкем түскені қуады солай. Екінші қайталама деп айғайладым енді. Әпкесі ол арызында көрсетілген, что боқтады. Мен балағаттады. Балағат сөздер айтып, бұл кісінің ана кісін қорқытқан. 461-ші бапта көрсетілген 10 тәулік неге қамаққа. Соттың қаулысы. Боқтаған үшін. Соттың қаулысы мен алдым. Сонда мысалы, енді ауылда үлкен кісілер әйелдерін боқтап жатады. Енді сонда жауапкершілік қой. Негізі заң жүзінде болмайды. Бұл адресте отбасылық жанжалды әрдайым отбасылық жанжал бойынша семейінде басып тұрады. Он же бил вас. Ну и что? Простила его, но уже больше себе такого не позволяет. Ну, последний раз, когда он бил вас? Год назад. Год назад. Да, вот. Это от его руки? Это все зашито. Все зашито это... все полностью. Но уже больше себе такого не позволяет. Он хороший человек. Заңгер депутат Марат Бәшімов отбасында қорлық көріп жүрген мұндай келіншектерге бір ғана кеңес береді. Қалай сақтап қалу отбасын? Ауында от сақтамау керек. Сен қол көтерді ме? Кісі қол көтерсе, енді бітті. Ол артыма тұрмайтын деген тұрмайтын болу керек қой, өз әйеліне қол көтерсе. Жолымда жолыққан жігіттерден де сұрап көрдім. Әйелің шалыс басса, не істеу керек? Аты көрек шығар, білемін не істеу керек. Әйел адам, ер адамның көзіне шөп салып өте қиын болады бала. Талақ деп айтар едім, үш рет болды. Әйел адам үстінен әйел алсаң, ол дұрыс қой, ол сен демократияны көтеріп жатырсың мысалы. Сен ешкім кедергі келтіріп жатқан жоқсың. Енді ондай арасында болады ғой енді ондай, иә. Болады ғой енді арасында. Ренжімейді, неге ренжиді ол? Ондай өзінің кінәсі болып жатса қалай ренжиді? Кінәсі болса шапалақ беріп жүреді ба? Мен ойымша солай деп ойлаймын. Ақбөпе Тәңірберген, Айна. Бүкіл әлемдік мынадай белгі бар. Бас бармақты төрт саусақтың астына жіберіп жұдырықты түйу. Бұл бос белгі емес, сос белгі. Үйдегі зорлық зомбылықтан құтылу үшін көмек сұраудың ишарасы. 2020 жылы Канаданың әйелдер қоры енгізді, бүкіл жер шары құптады. Егер үйде азап шегіп, айтуға қорқып жүрсеңіз, осы белгіні көрсетесіз. Осы белгі әлем бойынша қаншама әйелді тепкіден, қаншама жеткіншекті педофилден құтқарған. Ал біздікілер бұны біле ме? Әртіс қызды арнай дайындап көшеден арды өттік, берді өттік. Көмек керек кезде таптырмайтын, көлігіңді байқамай мүгедектерге арналған орынға қойып қойсаң ғана жетіп келетін формадағы жігіттерге де көрсеттік. Қараңыздар. Әлім жеттік, зорлық зомбылық көрген жағдайда әлемдік деңгейде көмек сұраудың мынандай белгісі бар. Бүгінгі экспериментімізде адамдар осы белгіні қаншалықты біледі екен, тексереміз. Хотел бы показать вам международный знак о помощи, который может спасти вашу жизнь и жизнь ваших близких. Если вы по каким-либо причинам, я повторю, если вы по каким-либо причинам не можете словами передать, что вы в опасности, можете показать вот этот знак, и сотрудники полиции обязательно придут вам на помощь. Бұл полиция қызметкерлерінің қазақстандықтарға ескертпесі. Егер осылай белгі берсе, бірден көмекке келеміз деді. 10 жасар Алинаны жетектеп, сынақ алаңына шықтым. Бұл туристік полиция бөлімшесі. Әрине, Алинаның жаңаға жылт еткен көмек белгісін олар тұрмақ, мен де байқамай қалдым. Кері қайтып, тағы бір көрейік. Ымға түсінбеген, дымға түсінбейді дегенді сірә осындайды айтса керек. Енді көшеде қосақтасып жүретін сауысқаннан сақ сарбаздарды тексерейік. Қолын арқасына қойып, ишара жасады. Бастысы мойнын бұрып қарады. Әттеген ай, бірақ әрекет болмады. Қайшыласып өтіп жатқан қарапайым халықты да тексердік. Енді эксперимент жасайтын жер мен рөл сомдайтын адамды ауыстырамыз.
Адамдардың назарын аудару үшін Диананы жолқылап, арлы-берлі сүйреп те көрдім. Нәтиже жоқ. Көмекке келгісі келгендей, бірақ 15 жасар мына бозбала мені тоқтатып жолымды бөгеді. Бірақ жетектеп жүрсіз ғой? Иә, күшпен. Күшпен иә. Істейін енді. Енді болсақ мысыз, жүреміз. Сөз жүре алмаймын. Сені көмек сұрадым ба, бұрын? Жоқ, мен өзім келіп тұрмын. Кете берем жөніңе не істеймін? Тоқтай тұрыңыз. Неге жетектеп бара жатырсыз сіз енді? Өзім білемін, мен қызым не істесем де. Енді күшпен жетектемейтін шығарсыз сіз. Күшпен жетектеймін ба, өзім білемін. Не істегім келеді, өзім білемін. Оны қысып тұрсыз? Қазір де сөйлескен кезде көзіңізді шей қысып тұрсыз ғой сіз. Тоқтай, бұл сізге кім? Кеттік. Жоқ, пойдем, отпусти. Жоқ, сен. Отпусти. Что ты трогаешь? Совсем что ли? Тоқсаңыз енді. Ей, бер кел. Тоқсаңыз. Бер кел. Күшпен жетке барасыз ғой. Қайда звондайын деп тұрсың сен? Звондайын. Мына жерде сот бар, соны басайықшы. Давайте басындық. Кеттік, жіберсеңіз, анау мен қызым. Қызым мен. Ну что, сен оны қысып тұрсың, жаңа көріп тұр. Она просила помощи, между... Кімнен сұрады көмек? Менен сұрады. Қалай сұрады? Қолын көтерді. Қалай көтерді? Көрсетіңізші, қолын қалай көтерді? Көтерді, былай көтерді. Почему вы смеетесь? Жарайсыздар. Сабыл, право. Молодцы. Рахмет сізге көп. Есімің кім сен? Алихан. Алихан, жарайсың. Нешеде жасың? 12. Жарайсың, молодец. Осылай болу керек. Көріп байқағандарыңыздай, мына белгіге қарапайым халық тұрмақ, полиция қызметкерлерінің өзі көмекке келмеді. Егер дәл осындай көмек қолын созған белгіні байқасаңыздар, қол үшін созуға асығыңыздар. Санат Нұрбай, Айна. Нәзік жанға араша болу, балаларды қорғау, отбасылық зорлық-зомбылықты тоқтату мәселесі Тоқаевтың да күн тәртібінен түспеген. Ел алдына шығып халыққа айтқан сөздерінің бәрінде де тирандарды түбегейлі тыю туралы тұстары болады, міндетті түрде. Былтырғы 42-тегі жолдауында да отбасында ойран салуды қылмыс ретінде қарастырып, жазаны қатаңдатуды қозғады. Биыл да ішкі істер органдарының бірнеше жиынында басшылардың есептерін тыңдап, нақты тапсырмалар берді. Бірақ олар қалай орындалып жатыр? Жалпы президенттің сайлауалды бағдарламасында қамтылған сан салада не қозғалыс? Көз ашық көкірегі ояу кез келгеніміз берілген уәденің орындалуын күтеміз ғой. Былтыр 20-шы қарашадағы сайлауда ел сенім білдірді, содан бері бір жыл өтті. Не өзгерді? Қайыркен отыншы тарқатады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бір жыл бұрын жауаптыларға тапсырманы үсті-үстінен беріп тастады. Ал үкімет әділетті Қазақстан құрамыз деп алқынып президенттің бірқатар пәрменін орындауға кірісті. Депутаттардың пікірінше сайлауалды бағдарлама жүзеге асып жатыр. Бірақ негізгілері атқарылудың алғашқы қадамдарын жасап жатқан сияқты. Әрине, бұдан да атқарушы билік жүйелі жұмыс істесе, оның жұмыс істеуі қазір керек болып тұр халыққа. Сол ретте орындалу жағына мән беру керек сияқты. Мүлдем қозғалмай жатқандар да бар орнынан. Есесіне шетке шыққан активтерді елімізге қайтару үшін депутаттар білек сыбана кіріскен секілді. Қазір бұл мәселе бойынша мәжілісте арнайы жұмыс тобы құрылып, бума-бума құжат жиналып, күнде жиын өтіп жатыр. Президенттің пәрменінен кейін қазынамызға 900 миллиард теңгені құрайтын қаржы қайтарылыпты. Қазіргі ең маңыздысы бұл дүниенің қайтарылуы. 90-шы жылдардағы іс үшін азаматты соттау бұл оңай болмайды. Сосын әрбірден соң қарапайым қазақстандықтар үшін бізге бір адамның сотталғаннан гөрі оның дүние мүлкінің миллиардтаған доллармен есептелген қайтарылған маңыздырақ деп есептейміз. Бұл жерде айта берсек мәселе көп. Бұл жұмыс топтарында кәдімгі қызу талқыланған тақырыптардың бірі. Медицина саласы да назардан тыс қалған жоқ. Ауыл аймақтарда 200-ден астам жедел жәрдем нысанының құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Сондай-ақ 13 заманауи перинаталдық орталықтың іргетасы қаланған. Бас қалада республикадағы алғашқы жоғары технологиялық қондырғылармен жабдықталған жаңа ұлттық ғылыми онкологиялық орталық қазығы қағылды. Қатерлі ісікті емдейтін мамандар тұрақты түрде шетелдерде біліктілігін арттырып, тағылымдардан өтіп жүр. Біздің жас мамандар әсіресе үкіметтің қаражатымен шетелдерде жоғарғы дәрежелі клиникаларда өз тәжірибелерін нығайтып, оқып, соны біздің салаға енгізіп жатыр. Медицина саласында, әсіресе хирургия саласында бір кісі істеме бітіреді деп ойламаймын. Бұл командалық жұмыс. Қай хирургияның қай саласын алсаңыз да. 12-ші жылдан басталды бізде мемлекеттік, мысалы Америкаға барды, Израильға барды, Германияға барды, Турцияға барды. Сайлауалды бағдарламада мектепке дейінгі оқытуға да ерекше көңіл бөлініп отыр. Мысалы елімізде биыл 500-ден астам балабақша бой көтеріпті. Осылайша сұраныстың 90% қанағаттандырылған. Жыл соңына дейін тағы 27 мың орынға есептелген мекемелер іске қосылады. Ата-аналар тарапынан жағымды пікірлерді айтатын болсақ, олар жаңа мектепке даярлау кезінде нақты қандай
көмек алады, қалай балаға, баланы мектепке даярлау керек, қандай әдістемелік оқу құралдары бар. Солар бойынша танысқандар үшін жағымды пікірлер айтып жатыр. Сондай-ақ өңірлерде инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым нысандарын салуға 5 миллиардтан астам теңге бөлінді. Бұдан бөлек қолжетімді интернет ұлттық жобасы бекітілді. Бұл дегеніміз енді ел аумағы тұтас сапалы интернетке қол жеткізеді деген сөз. Ал 2029 жылға қарай 1 миллионнан астам отбасыны жаңа баспанамен қамтамасыз ету тапсырмасы қойылған. Енді мынау орталықтан гөрі сол өңірлерге көңірек көңіл бөліп жатырмыз. Енді бұл мәселені мынау Еуропалық мемлекеттерде мәселен 45-55 шаршы метрден соның дәрежесіне жету үшін әрине біз өте мынау экономикамызды дамытып, естеріңізде болса биылғы жылғы президенттің жолдауы толық экономиканы дамытуға қаратылды. Неге? Сонда біз жаңағы әлеуметтік мәселелерді, осындай тұрғын үй мәселелерін, коммуникация мәселелерін шешеміз. Ықпалды парламенттің арқасында қазір мәжіліс депутаттарының да мүмкіндігі біршама артқан. Олар әсіресе заң жобасын әзірлеу кезінде белсенділік көрсетіп келеді. Төменгі палата өкілдері халық қалаулысы екендіктерін енді шынайы сезініп жатыр екен. Бір талай күшейіп қалды деп ойлаймын парламент. Өзім өйткені қазір халықтың мысалы келіп бірінші парламент іздеуінен ақ байқауға болады. Ешкім үкімет үйіне бара жатқан жоқ, ешкім әкімшілікке бара жатқан жоқ. Қитетсе депутаттар іздейді. Демек осы жерде әйтеуір бір сұрағым шешу табылады деген үміті бар. Қазіргі депутаттардың жұмыс істеуі бұрынғыға қарағанда өзгешелеу ықпалы бар. Қазіргі мәжілісте заң жобасына инициатор дейді ғой, сондай болу бізге де құқық берілген. Мысалға бір жақсы парламентаризм институты құрылып, солда жұмыс процесіне өзіндік үлесін қосып жатыр. Сондай президент сайлауалды бағдарламасында елімізде креативті индустрияны дамытуды тапсырған болатын. Оның алғышарттары биылдан бастап қолға алынды. Республикамызда осы салаға жауапты бірнеше компания құрылды. Қайыркен отыншы, Айна. Үкімет тарапынан жастарды қолдау туралы тағы бір жаңалық шықты. Сомасы да әжептәуір 3 миллион. Және оны басқа емес, мемлекет басшысы тағайындаған. 35-ке толмаған адамдарға үлестіргелі жатыр екен дейді. Бұл туралы Егов куәгері Гүлназия Жалғасқызы жақсы білу керек. Гүлеке, кеш жарық, оны қандай жастар алады? 35-ке толмасаң болды ма? Кешар ғалым мемлекет дарында жастарға 3 миллион теңге беруге әзір. Грантқа 35 жасқа дейінгі жастар қатыса алады. Сонымен қатар мектепке дейінгі ұйымдарына тегін тамақтану мәселесіне тоқталамын. Мемлекеттің бұл қолдауы нақты кімдерге арналған? Санаулы секундтан соң толығырақ. Жастар назарына мәдениет министрлігі мемлекет басшысы тағайындаған тәуелсіздік ұрпақтары грантына конкурс жариялады. Байқаудың мақсаты дарынды жастарды қолдау. Гранттар 5 бағыт бойынша беріледі. Ғылым, мәдениет, ақпараттық технологиялар, бизнес, медиа. Тәуелсіздік ұрпақтары бойынша 3 миллион теңгеден 30 грант беруді жоспарлауда министрлік. Ең үздіктерін арнайы комиссия анықтайды. 3 миллион теңге мөлшерінде 30 грант беріледі. Қазақстан Республикасы президентінің сайлау алды бағдарламасының іске асыру мақсатында қазіргі таңда өңірлерде тәуелсіздік ұрпақтары гранттары берілуде. Осы жыл 228 грант берілетін болады. Қазіргі таңда 98 грант табысталды. Бұл ретте әкімдіктер грант санын және грант мөлшерін өздері бекітеді. Студенттер де оқушылар қатысады. Өтінімдер 26 қарашаға дейін электрондық нұсқада төменде көрсетілген пошта арқылы қабылданады. Нақты қандай құжаттар қажет екені ледте көрсетілген. Келесі тақырыпқа ойыссақ, Айна бағдарламасына балабақшадағы тегін тамақтануға қатысты сұрақтар жиі келіп түседі. Ата-аналар нақты кімдерге мұндай жеңілдік көрсетілетіні жайлы сұраған екен. Естеріңізге сала кетейін, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес 1 қыркүйектен бастап 1,5 миллионнан астам қазақстандық оқушы тегін тамақпен қамтылған. Ал балабақшаға қатысты оқу ағарту министрлігінен сұрадық, жауабын тыңдайық. В соответствии с посланием президента... Мемлекет басшысының пәрменімен 1 қыркүйектен бастап мектепке дейінгі ұйымдарда белгілі бір санатқа кіретін отбасынан шыққан 97 мыңға жуық бүлдіршін тегін тамақпен қамтылады. Бұдан бөлек 900 мыңнан аса 1-4 сынып оқушыларына да мектепте тегін асауқат берілуде. Тағы да қайталап өтейін, мемлекеттің бұл қолдауы тек 5 санатқа кіретін отбасынан шыққан бүлдіршіндеріне тиесілі. Ең бірінші, мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алуға құқығы бар отбасылардан шыққан балаларға, жетім балаларға және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға. Төтенше жағдайлардың салдарынан шұғыл жәрдемді талап ететін отбасылардан шыққан балалар. Өзгелерін көріп тұрсыздар.
Айтпақшы, балаларды балабақшамен толық қамтамасыз ету бойынша үкімет бірқатар іс-шараларды қолға алуда. Мәселен, биылдың өзінде мектепке дейінгі 521 ұйым қолданысқа берілген. 2 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен және оқытумен қамту 89.8% құрап отыр. 92%-ға жетуіміз керек. Енді жылдың соңына дейін осы көрсеткіштерге жету жоспарлануда. Хош редакция келіп түскен сұрақтарға тоқталайын. Көрерменіміз 55 жастан кейін төлінетің арнаулы әлеуметтік көмекке қатысты сұрап отыр екен. Оның айтуынша еңбек өтілдері 15 жылдан жоғары, оларды қосса жақсы болар еді депті. Сұрағыңызды еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне жолдадық, жауабын тыңдайық. Бірінші кезекте бізде мынау 55 пен 7 жас. Әрине, оны мына заң норма шығармашылығы аясында қосымша бағанағы мәселелер пысықталатын болады. Яғни мен келсеміз, бір күні азаматтар бар, бағанағы зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін, бірақ міндетті кәсіпті зейнетақы жарналары бағанағы жоқ, тізімге кірмей қалған азаматтар бар кәсіптері мысалы. Сәйкесінше ол кісілерінде осы төлемдерді алуға құқығын қосымша біз пысықтайтын боламыз осы. Мен де әзірге осы. Сенбінің кешінде Айна бағдарламасын өткізіп алмаңыз. Бағдарламаны зорлық-зомбылықтан бастадық қой, соңына дейін айтып тастайық. Жуан жұдырық жігіттер тек төменгі таптың, немесе тұрмысы нашар отбасылардың ішінде ғана болады деген қате түсінік, әйелін ұрып өлтірген бұрынғы министрлерді де көріп жүрміз. Өнер адамдарының арасында да тирандар бар деседі. Әлеуметтік желіде жұрттың жүрегін жаулаған Кенжебек Нұрдолдай бауырымызға бір қыз ауыр айып тақты. Бұрын күйеуім болған, сосын ұрып-соғып қуып шықты деді. Зағип өнерпаздан ондайды күтпейсің, бірақ әлгі келіншектің айтқан ақиқат болса, онда адам аласы ішінде деген сөз рас екен. Айтпақшы, эстрадаға рөл саналатын Мейрамбек ағамыз ұлы дала баласы деп төрешті емес, Димашты айту керек депті деген жаңалық желде есті. Жұрт қызу талқылап жатыр. Біз әншінің өзіне хабарласып, осы атақты шынымен өнердегі інісінен қызғанып қалғаныңыз қалай деп сұрадық. Көрейік. Сладким шоколадом, знаю всегда я рядом. Шоколад әнімен көпшілікке танылған Кенжебек Нұрдолдай агрессор болып шықты. Биыл жазда ғана шаңырақ көтерген 21 жастағы өнер жұлдызы әйелі мен баласын үйінен қуып, басқа қызға үйленіп алған көрінеді. Бұл жағастатарлық жаңалықты әншінің экс-жары бөлісті. Кенжебектің тыңдармандары мұндай жағдайды күтпеген анық. Айтарым, тойдан кейін ол бірден өзгеріп кетті. Біз заңды некеге әлі тұрмаған едік. Тіпті мешітте де некеміз қиылмады. Жәмила есімді келіншектің сөзінше Кенжебек екеуі жазда 200 адамның басын қосып дүркіретіп той жасаған, бірақ көп ұзамай әнші оны соққының астына алып күн көрсетпепті. Сорақысы, Кенжебек жарты жыл бұрын болған думанды кешті фейк деп, оны жай ғана бейнеклиптің бір эпизоды екен деген мәлімдеген еді. Съемка болатын, прям онда үйленіп деген сияқты ондай әңгіме болған жоқ. Осы жақында ғана мен осы неке қидым қазіргі таңда, енді отбасым бар десем болады. Көп ұзамай басы дауға қалған Кенжебек амалсыз биыл жазда той болғанын мойындады. Қазір екінші рет шаңырақ көтеріп, әйелімен бақытты ғұмыр кешіп жатыр екен. Бұл оқиғаның барлығы менің көзімді ашты. Ол ұлынан мүлде хабар алмайды. Мен перзентіме өз тегімді бердім. Баламның әкесі оған көмектесуге жағдайы жоқ екендігін айтады. Ал биыл тұрмысқа шыққан Ерке Есмахан босанды. Әнші өзінен 12 жас кіші Райымға шекесі торсықтай ол сыйлады. Сүйінші жаңалықты нәрестенің әкесі әлеуметтік желідегі парақшасында бөлісті. Аралас жекпе-жек шебері Шафкат Рахмоновтың қарындасы тұрмысқа шығатын болды. Сора есімді бойжеткеннің болашақ серігі де спорттың айналасында жүрген жігіт. Ол джиу-джитсудан спорт шебері, жаттықтырушы және Алматы облысының мәслихат депутаты екен. Айта кету керек, бойжеткен ағасы сияқты аралас жекпе-жекпен айналысады. Құранды оқи алмай өмірге келуіміз ол табиғи нәрсе, солай келеміз өмірге. Әзілің жарасса иманмен ойна. Әлеуметтік желі осы апта тағы бір әңгімені айтып шулады. Ғаламтор қолданушылары не дейсің, танымал дінтанушы Қабылбек Әліпбайұлы әнші Серік Ибрагимовтың әкесі екен деп жарыса жазды. Бірақ олар бір қызық деректі ескермесе керек. Қабылбек ұстаз 1981 жылы туған, ал өнер жұлдызы одан 7-8 жасқа кіші. Көлікті мас күйде басқарып, темір торда біраз уақыт демалып келген әнші Төреғали тоқал аламын деп қиғылық салды. Ұлы дала бұзығы бұл туралы YouTube арналардың бірінде берген сұхбатында айтып қалды. Өнер жұлдызы тіпті бір тоқалмен шектелмей, төрт әйел алуға да шамасы жететінін мәлімдеді. Келесі сұрақ. Екінші әйел аласың ба? Иә. Иә. Иә? Иә.
Мен төртеу алсам ба деп ойлаймын. Ал танымал әнші Мейрамбек Беспаев Төреғалиді ұлы дала баласы деп әспеттемей, бұл дәрежеге Димаш қана лайық дептіміз. Бірақ кейіннен өнер жұлдызы бұл туралы қандай да бір пікір білдіруден бас тартты. Бізге берген жауабында Төреш, інім, бәріміз ұлы дала баласымыз. Ал Димаш планета әншісі деді. Бүкіл әлем мойындаған өнерпазымызды осылай атасақ несі айып? Ендеше хайпқа бұйырмаңыз. Мейрамбек те, Төреш те, Димаш та қазақтың талантты ұлдары. Дәл қазір Айна бағдарламасынан кейін болатын X-Factor жобасында да талай жарық жұлдыз жарқырап жануы мүмкін. Біреуді сынамас бұрын Айнаға қараңыз, бір байлам жасамас бұрын Айнаны қараңыз ағайын. Амандықта жүздескенше.